E-License порталында ЕГОВ на сайте отпасы банды субсидированием с помощью ЕГОВ QR, ЕГОВ Mobile. Для использования новых возможностей необходимо войти в личный кабинет на сайте отпасыбанк.кз, подать заявку на услугу субсидирования аренды, ознакомиться с заявлением на сбор и обработку персональных данных и подтвердить заявку. На сайте нужно выбрать вид подписания, подписать с помощью QR, авторизоваться в приложении ЕГОВ Mobile. В правом верхнем углу на главной странице ЕГОВ Mobile нажать на QR-сканер, отсканировать ЕГОВ QR и подписать. При успешной обработке запроса на экране мобильного телефона отобразится: подписание выполнено успешно. Яғни ЕГОВ Mobile баспана отбасы банк KZ-тің порталында жаңа ключпен кіріп үйге заявка тастап, сосын жаңағы үйге заявка тастағаннан кейін QR арқылы не істеуге болады? Подписать етуге болады. Енді бұл видеоның несі ешқандай неге сай емес. Түсіріп атқаным просто мен жүрді барлығын білмеймін. Сонда да керекті информациямен бөлісіп отырамын. Қазір ЕГОВқа кіреміз. Технический ошибка деп жатыр. Мына бір тағы да нені тыңдап өтейік. Қазір. Отбасы банк сайтында ЕГОВ QR көмегімен субсидиялау арқылы жалдау процесінің деректерді жинау және өңдеу қызметіне ЕГОВ Mobile арқылы қол қоюға болады. Жаңа мүмкіндіктерді пайдалану үшін сізге отбасы банк сайтында жеке кабинетке кіру қажет. Жалға беруді субсидиялау қызметіне өтінім беру қажет. Дербес деректерді жинауға және өңдеуге арналған өтінішпен танысу және өтінімді растау керек. Сайтта QR көмегімен қол қою түрін таңдау керек. ЕГОВ Mobile қосымшасында авторизациядан өту керек. ЕГОВ Mobile басты бетінің жоғарғы оң жақ бұрышында QR сканерді таңдау қажет. ЕГОВ QR-ды сканерлеп, қол қою қажет. Өтінім сәтті өңделген жағдайда телефон экранында қол қою сәтті аяқталды жазбасы пайда болады.